Армысыздар көрермен, бірінші Қарағанды телеарнасында жаналықтар студияда Айжарқын Аспандиярқызы. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Ботағарадағы жарылыстан зардап шеккен екі адамның жағдайы ауыр. Қазір кентте жергілікті сипаттағы төтенше жағдай жарияланды. Ақпанның үші дүниежүзілік сайлау күні атаулы күнге орай Қаныш Сәтбаев атындағы гимназияда «Мен болашақ сайлаушымын» атты ойын викторинасы өтті. Облыс орталығында теннистен халықаралық турнир бастау алды. Жарыста 6 елден 100-ден астам спортшы өзара бақ сынасып жатыр. Ботағарадағы жарылыстан зардап шеккен екі адамның жағдайы ауыр. Қазір кентте жергілікті сипаттағы төтенше жағдай жарияланды. Сондай-ақ келтірілген залалды бағалау жөнінде арнайы комиссия құрылып тұрғындарға жан-жақты көмек көрсетіледі. Оқыс оқиға туралы толығырақ тілші бейнематериалында. Дәл қазір біз бүгін түнде сағат 12-лер шамасында Бұқар Жау ауданы Ботақара ауылында газ болоны жарылған тұрғын үйдің қасында тұрмыз. Өздеріңіз көріп тұрғандарыңыздай, оқыс оқиға екінші қабаттағы 10-ші пәтерде орын алған. Қайғылы оқиға кезінде үйде 35 адам болып, салдарынан 2 адам көз жұмып, 5 адам жараланған. Барлығы 46 адам тұратын оқиға орнында жедел штаб құрылды. Қазіргі таңда құтқару жұмыстары аяқталып, 25 азаматқа жедел психологиялық көмек көрсетілді. Айта кетейік, аймақтық медициналық мекемелеріне 5 зардап шеккендер, оның ішінде 3 бала жеткізілді. Екі ересек науқас Бұқар Жырау аудандық ауруханасында стационарлық ем алуда. Олардың ең көп зардап шеккені 80% күйік алды, жағдайы өте ауыр. Екінші науқас 26% күйік алды, жағдайы ауыр, бірақ тұрақты. Зардап шеккен бала санитариялық авиация желісі бойынша облыстық балалар клиникалық ауруханасына ауырлығы орташа дәрежедегі жеткізілді. Қазіргі уақытта реанимация бөлімшесінде. Бүкіл медициналық көмек толық көрсетілуде. Қатты жарылыстың әсерінен пәтер үстіндегі шатыр, қабырғалар мен едендер, соның ішінде бірінші қабаттағы үйлер толығымен құлаған. Сонымен қатар басқа да пәтерлер ішінара зақымданған. Аудан әкімінің айтуынша, апат болған жер сарапшылардың қатысуымен тексеріліп жатыр. Тұрғындар әзірге туыстарында табан тіреген. Оларды одан әрі қоныстандыру және үй туралы мәселелер шешілетін болады, деді жергілікті билік. Ақбота Қаскенова, Душан Төлеутай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бизнес үшін сыйақы мөлшерлемесі 1%-ға төмендетіледі. Биыл кәсіпкер өңірлік бағдарламасында жеңілдік қарастырылған. Сондай-ақ барлық бағыт бойынша 5,5 мыңнан астам шағын және орта бизнес жобасын қаржыландыру жоспарланып отыр. Қарағанды облысы республикада алғашқылардың бірі болып кәсіпкерлер үшін бөлшек сауда салығын 4-2%-ға дейін төмендетті. Бұл өзінің тиімділігін көрсетіп, арнайы салық режимі бойынша салық түсімі 18 есе өскен. Биылдан бастап 364 қызмет түрі енгізілді. 2023 жылы қолдау шаралары кәсіпкерлікті дамыту жөніндегі ұлттық жоба және өңірлік бағдарламалар шеңберінде жүзеге асырылды. Облыста барлығы 23 миллиард теңге бюджет қаражат сомасына 5,5 мың бизнес жобасы қаржыландырылды. Бұл субсидиялау, кепілдік беру, гранттық қаржыландыру және жеңілдетілген несие жобалары. Өңірде бизнестің іскерлік белсенділігі артып келеді. Бүгінгі таңда 100 мыңға жуық кәсіпкерлік субъектісі жұмыс істейді. Сондай-ақ мемлекеттік қолдаудың арқасында өңдеу өнеркәсібі дамуда. Тек кәсіпкер өңірлік бағдарламасы бойынша өткен жылы осы салада 15 жоба қаржыландырылды. Биылғы жылы осы бағдарлама аясында бизнес үшін жағдай жеңілдейді, ал сыйақы мөлшерлемесін 7-6%-ға дейін төмендету жоспарланып отыр. 2023 жыл бизнестің іскерлік белсенділігінің өсуімен ерекшеленді. Жұмыс істеп тұрған кәсіпкерлік субъектілерінің саны облысымызда 6,6%-ға өсіп 99,001-ге жетті. 2024 жылға арналған стратегиялық міндет болып жалпы өңірлік өнімдегі шағын және орта бизнес үлесін 25%-ға дейін ұлғайту болып табылады. Сол мақсатта бизнесті қаржылық қолдау биылғы жылы жалғасатын болады. Оның ішінде шағын және орта бизнестің 5,5 мыңнан астам жобасын, сонымен қатар 2,5 мың жаңа жобасын қаржыландыру жоспарлануда. Облыс әкімі Ермағанбет Бөлекбаев инновациялар туралы ақпаратты барлық кәсіпкерлерге жеткізу қажеттігін атап өтті. Ол үшін өңірлік кәсіпкерлер палатасының өкілдерімен бірлесіп, қалалар мен аудан орталықтарында ғана емес, ірі кенттерде де кездесу өткізу қажет. Айжарқын Сейсен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Қарағандылық полицейлер есірткі жасырумен айналысқан екі жас өспірімді ұстады. Көшелердің бірінен патрульдік полиция полкының қызметкерлері күдік тудырған қос азаматты көрген. Қызметті көлікті байқаған олар қашуға тырысқан, алайда тәртіп сақшылары бірден қолға түсірді. Анықталғандай 16 мен 17 жастағы колледж студенттері болып шыққан. Ұсталғандар синтетикалық есірткі жасырумен айналысып жүргендерін мойындады. Оқиға орнына тексеріс жұмыстарын жүргізу барысында полиция қызметкерлері күдіктілер лақтырып жіберген сөмкені тауып, одан жалпы салмағы 18 грамм болатын ұнтақ тәрізді 18 орам заттарды тәркіледі. Сараптама қорытындысына сәйкес тәркіленген заттардың синтетикалық есірткі зат екені белгілі болды. Қазіргі уақытта аталған дерек бойынша қылмыстық іс қозғалып, күдіктілер қамауға алынды. Тақырыпты одан әрі жалғастырсақ, елде бақылауға жататын есірткі және психотроптық препараттардың тізімі кеңейтілді. Оған 8 жаңа позиция қосылды. Ішкі істер министрлігі 2019 жылы үкіметке есірткі тізімін бекіту құзыреті берілгеннен бастап, тізім 154 жаңа психоактивті заттармен толықтырылғанын атап өтті. Жалпы Қазақстанда азаматтардың өмірі мен денсаулығына қауіп төндіретін 700-ге жуық белгілі есірткі түрі бақыланады. Бұл прекурсорлар Евразиялық экономикалық комиссияның шешімімен Евразиялық экономикалық одаққа бақылауға жататын есірткілер тізбесіне енгізілген. Бұл олардың бақылаудағы заттардың ұлттық тізіміне енуіне негіз болды. Қазіргі уақытта есірткіні тізімге енгізу процедурасы шамамен бір айға созылады. Бұл үшін заттар Евразиялық одақ елдерінің тізбелерінде немесе Біріккен ұлттар ұйымының есірткі бақылау жөніндегі халықаралық комитетінің ұсынымында болуы жеткілікті. Алаяқтың құрбаны болған 73 жастағы қарияға 550 мың теңге мен 5 мың ақш доллары қайтарылды. Саран қаласының полиция қызметкерлері алаяқтық жасады деген күдікпен Қарағанды қаласының 19 жастағы тұрғынын құрықтады. Саран қаласының тұрғынына белгісіз біреу қоңырау шалып, немересі жол көлік оқиғасына түсіп, салдарынан жаяу жүргіншіні ауыр жарақаттанған алға тартқан. Мұнымен қоса қылмыстық жауапкершіліктен құтылу үшін белгілі бір адамға 9 миллион теңге аударуын сұрады. Шошып қалған зейнеткер аталған делдалға барлық жиғанын нақтырақ айтар болсақ 700 мың теңге мен 5 мың ақш долларын аударыпты. Тәртіп сақшыларының жедел әрекеттерінің арқасында күдікті көп ұзамай қолға түсті. Полиция азаматтан 550 мың теңге мен 5 мың ақш долларын тәркіледі. Қалған 150 мың теңгені алаяқ жұмса білгерген. Сондай-ақ тергеу барысында күдіктінің осыған ұқсас 5 қылмысқа қатысы бар екен анықталды. Келтірілген шығының жалпы сомасы 6 миллион 600 мың теңгені құрады. Ақпанның үші дүниежүзілік сайлау күні. Орталық сайлау комиссиясы осы мерзімде түрлі іс-шаралар ұйымдастырады. Атаулы күнге орай Қаныш Сәтбаев атындағы гимназияда «Мен болашақ сайлаушымын» атты ойын викторинасы өтті. Осынау жас қарағандылықтардың сайлау үдерісіне қатысуға әлі құқығы жоқ. Бірақ бүгінде олар сайлау барысымен танысып жатыр. Салтанат залына жоғары екі сыныптың оқушылары жиналды. Олар «Мен болашақ сайлаушымын» викториналық ойынына қатысты. Іс-шараның мақсаты болашақ сайлаушылардың құқықтық мәдениетін, олардың белсенді өмірлік ұстанымын қалыптастыру. Яғни келешекте ол тек мынау сайлау учаскесіне келіп, бюллетенді алып, сайлау жәшігіне салып кету ғана емес, олар түсіну керек. Яғни өздерінің сайлаушы ретінде, өздерінің дауыс беру арқасында олар мемлекетті басқаруға қатысатындығын, немесе тікелей өздері арқылы, өздерінің өкілдері арқылы мемлекеттік басқаруға қатысатын, және осы сайлаудың демократиялық қоғамның бір институты ретінде сайлау жүйесінің, сайлаудың маңыздылығын біліп, танып, білетін болады. Ұйымдастырушылар мұндай ойын түрінде оқушылардың әлеуметтік тәжірибесі кеңейіп, олардың саяси таңдауы үшін жеке жауапкершілік сезімі қалыптасатынын атап өтті. Ойынға Тамерлан Күлкеев қатысты. Жақында ол 18 жасқа толады. Тамерлан мұндай іс-шараны қызықты әрі пайдалы деп санайды. Ну, для нас это больше как образовательный вариант. Бізге сайлау туралы білімімізді арттыруға жақсы мүмкіндік болды және көптеген құрбыларымыз жақында кәмелеттік жасқа толады. Сонымен қатар сайлау ережесін танып түсіндік. Сұрақ-жауап кезеңі тартысты қызықты өтті. Дүниежүзілік сайлау күні жыл сайын ақпанның бірінші бейсенбісінде аталып өтеді. Атаулы күн 2005 жылы сайлау органдарының кәсіби мерекесі ретінде белгіленген. Осы күнге арналған іс-шаралар Қарағанды облысында апта бойы ұйымдастырылады.
Жаңабек Нар, Досжан Төлеутай, Дастан Шанин, бірінші қарағанды телеарнасы. Спорт жаналықтарына кезек берсек. Шахарымызда теннистен халықаралық турнир басталды. Оған 6 елден 100-ден астам спортшы қатысып жатыр. Жарыс жекелей және жұптық разрядта өтеді. Айта кетсек, сайыс 5 күнге жалғасады. Теннис бірге бір немесе екі-екі ойналатын спорт түрі. Теннис ойнау кезінде адамның дене мүшелерін барлығы жұмыс істейді. Тыныс алу мен жүрек тамыр жүйесін жақсартуға ықпалын тигізеді. Онымен қоса ойыншылар жұптасып ойнаған кезде жауапкершілікке командада жұмыс істеуге үйретеді. Міне дәл осы спорт түрінен бүгін шаһарымызда халықаралық турнир басталды. Жарысқа Қазақстан, Ресей, Польша, Беларусь және Қытай мен Өзбекстаннан спортшылар қатысуда. Негізгі құрамда өзіміздің жерлестеріміз Кимьяна мен Трайгель Радион өнер көрсетеді. Облыс орталығында ITF G60 Караганда Open атты жасөспірімдер сайысы жылда өткізіледі. Оған 108 спортшы қатысып жатыр. Ұйымдастырушылар бұл турнир рейтингке көтерілуге тамаша мүмкіндік екенін айтады. Кешеден бері Қарағандыда 2 апталық ITF G60 Караганда Open турнирі басталды. Бұл турнирге әртүрлі елдерден келді. Бұл турнир қазақстандық теннисшілер үшін де жақсы мүмкіндік. Жарысқа еліміздің түкпір-түкпірінен және 6 елден, атап айтсақ, Ресей, Өзбекстан, Беларусь, Қытай, сонымен қатар Чехия теннисшілері бақсынасуда. Ресейден келген ойыншы өзінің ішкі сезімімен бөлісті. Жасы спортшының екі халықаралық жарыста да жеңістері бар. Приехал из страны России, город Москва. Мен Ресейдің Мәскеу қаласынан келдім. Қазір 17 жастамын. Тенниске 5 жасымнан бері қатысамын. Сонда тенниске қатысып жүргеніме 13 жылдай болды. Қазақстанға бұл бірінші рет келуім емес. Екі халықаралық жарыстардан жеңістерім бар. Маған Қазақстан ұнады. Ұйымдастырушылар алғы жақсы қарсы алады. Ал 17 жастағы Сатия Убакырова Алматы қаласынан келді. Тенниспен 8 жасынан бері айналысады. Спортшының жетістіктері де аз емес. Тенниске қатысып жүргеніме 10 жылдай болды. Бұл жыл сайынғы турнир. Барлығы жоғары деңгейде болып жатыр. Турнир жеке және жұптықсында өтеді. Айта кетсек, жарыс 5 күнге созылады. Еркина Жұмашева, Айнар Амангелді, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қазақстан құрамасы оңтүстік Кореяда 4-ші қысқы жас өспірімдер олимпиадасының қола жүлдегері атанды. Команда құрамында Теміртау хоккей мектебінің екі тәрбиеленушісі болған. Оларды туған қаласында салтанатты түрде қарсы алып, ақшалай сыйлық табысталды. Теміртау хоккей мектебінің екі тәрбиеленушісі Роман Мичуров пен Егор Кравченко хоккейден Қазақстан құрамасының құрамында әріптестерімен бірге 3-ші орынды жеңіп алды. Теміртау спортшылары алғаш рет олимпиадалық жарыста қола медаль иеленді. Сегодня собрались все наши горожане. Бүгін біз спортшыларымызға құрмет көрсетуге жиналдық. Кеше біз оларды әуежайда қарсы алдық және бүгін оларға арнап осындай іс-шара өткізіп жатырмыз. Бұл бізде бірінші рет осындай жетістік. Олимпиадаға барлық облыстан қатысқан 15 адамның ішінде 8 теміртаулық. Біз оларды мақтан тұтамыз және спортшыларымызға қолдау көрсетуді жалғастыра береміз. Роман мен Егор 2014 жылдан бастап хоккеймен айналыса бастаған. Ал өткен жылдың 21 қарашасында елордалық Барыс командасының құрамына енді. Жасөспірімдер ұлттық құрамада жүріп, өздерінің шеберліктерін көрсетті. Қала әкімі хоккейшілерді құттықтап, әрқайсына 1 миллион теңгелік сертификат табыстады. Қарсыластардың бәрі мықты болды. Жарыс өте керемет. Ұнады. Ұжымымыз жоғарғы деңгейде өнер көрсетті. Кейбір тұста қателіктерді жібердік. Біз үшінші орын үшін сайысқанымыздай, бұдан да жоғарғы жетістікке жетуге болар ма еді. Бүкіл команда барын салып ойнады. Бір-біріміз үшін намысқа тырыстық. Жарыс өте қиын болды. Басқаша айту мүмкін емес. Жоғарғы жетістікке жету үшін көбірек жаттығу керек. Әрі қарай жақсы болады деп ойлаймын. Біз енді алдағы жарыстарда бірінші орынды алу мақсатында дайындаламыз. Естеріңізге сала кетейік, олимпиада ойындары оңтүстік Кореяда Канвонда өтіп жатыр. Хоккейден 3-ші орынға таласта қазақстандықтар 6-5 есебімен Австрия командасын жеңді. Бұл жас теміртау хоккейшілерінің алғашқы ауқымды жарысы. Бірақ жігіттердің жоспары жоғары деңгейде. Енді олимпиадалық алтынды жеңіп алуға барын салмақ.
Хоккейден кезекті Қазақстан чемпионаты аяқталуға жақын қалды. Соңғы кездесуден кейін қарағандылық Сарыарқа турнирлік кестеге 5-ші орынға жайғасып, плей-оффқа жолдама алды. Кеше шаһарымызда жерлестеріміз көкшетаулық Арлан ұжымын 3-2 есебімен тізе бүктірді. Кездесудің бірінші кезеңінде көкшетаулықтар алаң иелерінен басым бола білді. Соның нәтижесінде олар алғаш болып есеп ашты. Осыдан кейін қарағандылықтар шабуылды үдете түсіп, екінші үзіліске 4 минут қалғанда таблодағы көрсеткішті теңестірді. Ал 48-ші минутта қонақтар тағы белсенділік танытып, алға шықты. Бірақ арқа жігіттері көкшетаулықтардың бұл қуанышын ұзаққа создырмай 1 минуттан кейін Дмитрий Стулов есепті 2-2-ге жеткізді. Еске сала кетейік, бұл негізгі уақытта соғылған соңғы шайба еді. Себебі ойын жеңімпазы қосымша минуттарда анықталды. Буллиттер сериясында жерлесіміз Никита Баженов ерекше көзге түсіп, Сарыарқаға жеңіс сыйлады. Только через такие игры приходят победы. Парни сегодня бились. Қарсыластарымыз осал болмады, бірақ соған қарамастан жігіттер жеңіске жетті. Бұл әрине қуантарлық жағдай. Алдағы кездесулерде де жеңіске жетеміз деп сенемін. Осы жеңістің арқасында жерлестеріміз турнирлік кестеде 51 ұпаймен 5-ші орынға жайғасты. Енді Сарыарқа ұжымы 4-ті және 7-ші ақпан күндері сырт айдында қос кездесу өткізеді. Айдар Амангелді, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бүгінгі күнге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер қандайда бір қызықты ақпаратпен бөліскілеріңізге се, редакциямыздың 42-06-49 телефоны бойынша хабарласуыңызға болады. 1-ші Қарағанды телеарнасы қосулы болсын.